Алматы Қаржы құқықтық және технологиялық колледжі аудит пәні арнайы экономикалық пәндер оқытушысы Байшымырық Досжан Жанболатович. Есеп және аудит мамандығының 3-ші курс білім алушыларына арналған видео сабақ. Сабағымыздың тақырыбы сот бухгалтерлік сараптама ұйымдарының ерекшелігі. Мақсаты білімділік. Аудит жүргізудегі сот бухгалтерлік сараптама ұйымдарының маңызын үйрену, дамытушылық сот бухгалтерлік сараптама ұйымдарының ерекшелігін анықтау, тәрбиелік сот бухгалтерлік сараптама ұйымдарының қызметі арқылы аудиторлық тексерісті дұрыс жүргізе алуды игеру. Сот бухгалтерлік сараптамасының аудиттан елеулі ерекшеліктері бар, соның бірнешеуіне тоқталып өтейік. Сот бухгалтерлік сараптамасы сараптама мекемесінде өткізіледі, қажет болған жағдайда сараптама тапсырушы органдар келісімі бойынша сараптау орны белгіленеді. Сот бухгалтерлік сараптама орны қорытынды жасау үшін қажетті нақты деректері бар, бастапқы және жинақтық бухгалтерлік есепке алу құжаттары болып есептеледі. Зерттеу барысында құжатты тексеріс актісімен аудиторлық есеп беру, басқа сарапшы мамандардың қорытындылары жауапқа тартылуының көрсетуі, куәгерлер мен басқа іс материалдарындағы мәліметтерді пайдалануға болады. Егер ол мәліметтер бастапқы мәліметтер ретінде көрсетілсе және оларды пайдалану бухгалтерлік құжаттарды зерттеумен байланысты болса. Аудиторды сарапшы бухгалтер сияқты бухгалтерлік есепке алу стандарттары талабын, сондай-ақ қаржы, касса, есеп айырысу тәртіптерін сақтамау мәселелерін шеше алады. Сарапшы мен аудиторлардың сот сараптама жүргізудегі іс жүргізу құқығы, міндеті мен жауапкершілігі сонымен қатар қорытынды есеп жасаудан бас тартса немесе жалтарса, жалған есеп жасағаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылатындар туралы аудитор мен сарапшыға ескерту жасау тәртібі Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген. Сарапшы бухгалтер қызметін орындаушы аудитор міндетті, қойылған мәселелер бойынша толық жан-жақты және сарапшы зерттеуінің тұжырымдауы шындықпен бағаланған арнаулы біліміне сай дәлелденген есеп беру, берген аудиторлық есебіне жеке жауапкершілік алады. Екіншісі, сараптауға ұсынылған құжаттарға зерттеу жүргізіледі. Егер қосымша деректерсіз қойылған мәселелердің ең болмаса бір бөлігін шешуге мүмкіндік берсе, басқа мәселелерді шешудің мүмкіндігі болмаған себептері туралы аудиторлық есепте хабарлауға тиіс. Үшіншісі, жауап алушы, тергеуші, прокурор немесе сот органдарының шақыруымен тергеуге келіп, түсіндіреді немесе есебіне қосымша мәлімет береді. Келесі, заңда көрсетілген негізгі сүйене отырып, бас тартуға және сараптама тапсырушы органның рұқсатынсыз мәліметтер ақпаратын алдын ала жарияламауға және сондай-ақ зерттеуге алған іс материалдарының сақталуын қамтамасыз етуге тиісті. Үй жұмысы, сарапшы бухгалтерлер мен аудитордың қызметін жазу.